Сәлем достар. Бүгін біз онлайн мектептегі сейсенбі 4 мамыр 2021 жыл күнгі барлық онлайн мектептегі сабақты өтетін боламыз. Сейсенбі деген орысшасы, яғни вторник. Бүгін 4 мамыр. Енді бірінші қазақ тілінен бастаймыз. Міне достар, барлығынан 100% толық дұрыс орындалған, сондықтан ойымдамай көшіріп алсаңыздар болады. Міне, мынаны жазып алыңыздар, белгілеп алыңыздар десіз. Мезгіл істеу деген бірінші тапсырмада. Оқысаңыздар, ары қарай кеттік. Біріншісіме, екіншісіме қазір сұрақ алып жерейік. Біріншісі жаңағы мезгіл істеу деген. Сын қимыл істеу дегенді кейсіз белгілеп алыңыздар. Белгілеп алсаңыздар, ары қарай кеттік. Скриншоттап алсақ, үлкенмен жасаңыздар, атқарып жылжытып. Міне келесісі де мезгіл істеу дейді. Оқысын, скриншоттап алыңыздар тез. Сосын галереядан қарап аласыздар өздеріңіз. Ал біз келесі тапсырмаға кеттік. Міне келесі мезгіл істеу. Осы міне скриншоттап алыңыздар тез. Келесі тапсырмаға кеттік біз. Соңғы тапсырмада бірінші деген достар. Осы бірінші дегенді белгілеп алыңыздар. Ал міне 100%. Біз қазақ тілінен тақырыбын айтпаппын ғой сіздерге. Елордасы елімнің үстеу деген достар. Келесі математикадан құрама есептерді әртүрлі тәсілмен шығару деген тақырыбы. Ал ендеше кеттік, бастайық өтуді. Міне достар, математикаға кіреміз. Құрама есептерді әртүрлі тәсілдермен шығару. Бірінші тапсырмасында мінекей. Мынаны көшіріп алыңыздар. Скриншоттап алыңыздар тез. 1, 2, 3 болды. Келесіне кеттік. Міне, мынау келесі екінші тапсырма, есеп шешімінің сызбасын құр деген. Сода міне 1, 2, 1-ден 8-ге дейін тезірек ретіне қойып көшіріп алыңыздар. Бірінші В1, екінші 100 км сағатына, 3-4 белгісі сағат, 5 В2, 6 75 км сағат, 7С 8 75 км. Болды, скриншоттап алсаңыздар. Міне келесі тапсырмаға көшейік. Есепті 2 тәсілмен шеш деген. Міне мынау бірінші тәсілі. Енді мынау екінші тәсілі. Енді осы екеуінде көшіріп алыңыздар. Скриншоттап 1, 2, 3 біз кеттік. Міне келесі есепті шығар, жауабын жаз деген. Шешуі мынау. Жауабы оқушылар барлығы 14 автомобиль мен ұшақ құрастырды. 14 достар. Міне келесі есепті амалдап орынды және өрнек құрастыр деген. Міне өсіп мен өрнек құрастырдым. Сіздерде осыны тез скриншоттап көшіріп алыңыздар. 1, 2, 3, 4, 5 кеттік келесіне. Міне 100% алынған, барлық жауап дұрыс. Енді келесі біз әдебиеттік оқуға көшейік. Келешектің ғылымы Бүркіт Ысқақов, Алыптардың айтысы деген тақырып. Ендеше кеттік.
Достар, біздің әдебиеттік оқуымыз. Міне қазір бірінші тапсырмадан бастап көрсетейін. Міне. Осы бірінші тапсырмада осылай ретімен белгілеп аламыз. Тезірек скриншоттап или паузаға қойып видеоны жазып алыңыздар. Біз келесі тапсырмаға кеттік. Міне келесі тапсырманың жауабы химия деген. Осыны көшіріп болсаңыздар, әрі кеттік. Міне бұл жерде де мына суретті. Міне мына бұлай кедергісі үшін істейін. Міне осы химиялық тәжірибелерге арналған ыдыстар. Осы белгілейсіздер. Химиялық реакция жасауға қажет қаба түтікше сұйықтықтар. Міне мыналар. Химиянікі. Ал біз келесіге көшейік. Міне келесі электронның лампочканың розеткасы тұр. Көріңіздер ме толығы. Бұл осы лампочканы белгілейсіздер. Бұл тапсырмада үзіндіге сәйкес сурет таңда дегенге дұрыс жауап. Электрсіз завод, шахталар жұмыс істемейді. Пойыз бен көліктер жүрмей қалады. Электр тіршілік көзі. Міне түсіндіру дегеннен оқып отырмын, қаяқтан оқып отыр десеңіздер. Біз көп сөзбе келесіне кеттік. Міне осылай сәйкестендіресіздер. Арай апарайын. Оқып алу үшін сіздер. Міне осыны осылай белгілейсіздер. Мынаны мынаған. Міне мынаны мына так. Қазір жоқ. Мынаны өшірейік. Қазір енді. Мынау 2 дегенді мына жерде осыны былай сәйкестендіреміз. Мынау 3-ші. Мынаны да 3-ші қыламыз. Міне осылай белгіленеді. Паузаға қойып көшіріп алыңыздар. Біз кеттік әрі қарай. Әрі қарай уже бізде тапсырмалар бітеді. Барлығы 100% орындалынған. Сондықтан қорықпай белгілей беріңіздер. Бұл монтаж емес, достар. Ал енді біз бүгінгі 4 мамыр күнгі сабағымыз аяқталды. Мынау 2 орыс тілі бар. Будущее земли және де путешествие в будущее деген. Солар қазір міне сабақ әзірлеуде деп тұр. Яғни бұл орыс тілін орындамай қойсақ та болады. Мына путешествие в будущее дегенде осындай болып тұр. Көріңіздер ме? Мынаны оқуын қажет жоқ. Сабақ жоқ болса керек емес. Бары осы міне. Қазақ тілі, математика, әдебиеттік оқу. Достар, жақсы оқуларыңызға сәттілік тілеймін. Менің арнама жазылып, лайк басып кетіңіздер. Менің осындай видеоларымды ертеңде көресіздер. Және де арнаға подписаться еткенде, подписаться деген қызыл кнопканы басып қана қоймай, оның қасында қоңырауша шығады, соны басып кетіңіздер. Ал егер менің жаңадан шыққан видеоларымды әрқашан жіберіп алмас үшін
подписаться деген қызыл кнопканы басып, қоңыраушаны басып бір рет, одан кейін все деген қара қоңыраушаны басып жібереміз. И болды, менің видеоларым сіздерге келіп тұрады хат болып жаңадан шыққан. Достар, мен сіздермен қоштаспаймын. Мен сіздерге сау болыңыздар деймін.